Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. Hayırlı kеш. Biz Almatı kalasında sayahatlap жүрміз. Қазір Almatı қаласындағы мынау Достық көшесі. Қазір осы жерде алдыға қарап жүретін болсақ, Абай көшесі шығады және Республика сарайы бар. Қазір осы жерлерді түсіргеннен кейін алдыға қарап тоннелден өтіп сол жерге барып өтеміз. Ал мынау болса Қазақстан қонақ үйі. Негізі бұл Совет дәуірінде СССР уақытында салынған ғимарат. Сол бұрыннан Қазақстан қонақ үйі болып аталады. Биіктігі бір 22 қабат болса керек. Осы ғимаратты естуімше япондықтар салған дейді. Осы қонақ үйдің астында сол жер сілкінуіне қарсы сондай дөңгелек па немесе шарик па сол сияқты салынған дейді. Соның үшін олар жер сілкінгенде де сол құламайды деген. Өзі интернетте де іздесеңіздер сол жазылған бәрі. Мына келіп қалған жаңа жылдарыңыз құтты болсын, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Барлық уақыт осы орындалмаған 2025 жылға армандарыңыз, ниеттеріңіз осы 2026 жылы орындалсын. Бәріне денсаулық, амандық, жақсылық тілеймін. Мынандай Алматыда осындай троллейбустар жүреді. Көптеген қалаларда қазір троллейбус трамвайды алып тастаған. Алматыда да трамвай жоқ, бірақ осы Алматы қаласының өзінде сол бұрыннан қалған жүретін троллейбустар әлі де жүреді. Биыл Алматы қаласында айтарлықтай суық болған жоқ. Суықтар алдында әлі болатын шығар. Алла қаласа, бірақ осы декабрь айы, январдың басы онша суық емес. Мүмкіндігі болса, қазір сіздерге сол мынау Республика сарайының алдын түсіріп өтемін. Міне бүгін демалыс барғаннан кейін көптеген адамдар жаңа жылдан кейін жұмыс орны әлі басталған жоқ. Сол үшін осы жерде айланып, қыдырып жүріпті. Енді бұлай айтқанда, міне мынау да бір университет. Мынау Абай деген көше. Кімде-кім Алматыны қонаққа немесе қыдыруға келген болса, осы жерлерге де келсе өте жақсы, көрнекті орындардың бірі. Алдыда көктөбеге шықса болады осы неден. Сол үшін сіздерге азғантай бір жерлерді түсіріп өтейін дедім. Міне қазір ар жағына өтеміз, кейін және түсіре бастаймыз. Мына Абай деген көше. Қалесеңіз тоннелден өтсеңіз болады. Тоннелден өтсеңіз немесе осы жерге пешоход салған. Осы пешоходтан өтсеңіздер де болады. Бір негізі ол жоқ еді. Жақыннан бері пайда болды. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Каналға тіркеуді ұмытпаңыздар. Мүмкіндік болса тарқатыңыздар. Жақсы, сау болыңыздар.